ОБТ-да биология таңдайтын барлық оқушыларға сәлем. Менің есімім Малика, және мен ОБТ биологияға дайындайтын мұғаліммін. Өзімнің үлкен Пробио онлайн атты мектебім бар. Сендерді өзімнің YouTube каналымда көрген өте қатты қуаныштымын. Бұл YouTube каналда менде 80-нен аса тегін сабақ бар, және де 10-нан аса өте көптеген тікелей эфирлер бар. Ол жақта мен күшті нұсқа талдаулар жүргізгенмін. Сол үшін менің YouTube каналыма жазылып, сол тегін сабақтың барлығын қарап алыңыздар. Ал мен 2024-25 оқу жылының YouTube'тағы жаңа сезонын бастап жатырмын. Менің осы оқу жылындағы ең алғашқы видеом болып табылады. Ал бүгінгі менің сабағымның тақырыбы ол бізде ас қорыту бездері. Қарап отырсам, осы күнге дейін ас қорыту тақырыбына 4 түрлі тегін сабақты осы YouTube каналда түсіріппін. Ол бізде ас қорыту жүйесі, тістердің құрылысы, майда еритін және суда еритін витаминдердің тобы. Видео разделынан осы тегін сабақтарды таба аласыздар. Ал мен өзімнің сабағымды бастаймын. Сонымен бізде ас қорыту бездерінің 4 түрлі типі бар. Олар бізде сілкей бездері, бауыр, ұйқы безі, асқазан мен ішектің бір жасушалы бездері. Қазір осылардың әрқайсына жеке-жеке тоқталамыз, бірақ та мен ас қорыту бездерінің ең басты қызметін айтып өтейін, ол ас қорыту ферменттерін бөлу. Ас қорыту ферменттері бізде астың ыдырау реакциясын тездететін, яғни органикалық заттарды қорытатын нәруыздар. Ең атақты ас қорыту ферменттеріне бізде жатады амилаза, ол бізде көмір суларды мономерлерге ыдыратады, мысалға глюкозаға. Нәруыздарды ыдырататын пепсин амин қышқылдарына дейін ыдыратады, және де майларды липаза ферментінің арқасында глицерин мен май қышқылдарына дейін ыдыратады екен. Яғни ферменттердің ең басты қызметі күрделі заттарды жай заттарға дейін ыдырату и реакцияны тездету болып табылады. Мысал ретінде, егер де біз ыдыс-аяқ жуатын болсақ, тем более майлы ыдыс-аяқ жуатын болсақ, ыстық сумен жусақ та, суық сумен жусақ та, бұл процесс бізде өте ақырын жүреді. Бірақ та фейри тәрізді ыдыс жуатын заттарды қолдансақ, бұл процесс бізде тез жүреді. Дәл осындай қызметті бізде ас қорыту ферменттер жасайды. Сонымен ең алдымен сілкей бездеріне тоқталайық. Біздің ауыз қуысымызда 3 жұп сілкей безі бар. Ол бізде құлақ маңы немесе шықшыт, жақ асты және де тіл асты бездері. Яғни олар 3-3-тен ошақта орналасқан, сол себептен оларды 3 жұп бездер деп атайды. Тіл асты ең кішкентай, ал құлақ маңы шықшыт ең үлкен болып табылады. Сонымен қатар біздің ауыз қуысымызда орналасқан ұсақ бір жасушалы бездер бар. Бұл бездердің барлығы сілкей сөлім бөледі. Тәулігіне біз сендермен 1,5-2 литрдей сілкей бөледі екенбіз. Және сілкейдің құрамында өзіндік ферменттер бар. Олар бізде амилаза ферменті, бізде көмір суларды ыдыратады, мальтаза ферменті мальтоза деп аталатын полисахаридті ыдыратады, лизоцим ферменті бактерияларды жояды дейді. Сонымен қатар сілкейдің ең басты, наверное, ең маңызды қызметі ол шырыш бөліп, тамақтың оңай жұтылуына көмектесу. Мысал ретінде біз құрғақ болса аузымыз, біз тамақты жұтамай қақалып, шашалып қалатын едік. Өздерін еске түсіріңдер, ауыздарын құрғақ болып тұрған кезде нанды жесеңдер қақалып қаласыңдар, я? Ал сілкей осы астың жұтылу процесін оңайлатады. Яғни астың қорытылуының өзі бізде ауыз қуысында басталып кетеді екен. Мысал ретінде төменде берілген суреттерге назар аударыңыздар. Мына жақта бізде полимер деп жазылып тұр. Полимер дегеніміз ол бізде кішкентай бөлшектерден құрылған үлкен заттар. Мысал ретінде крахмал мен гликоген бізде глюкозадан құралады, я? Глюкоза мономер, крахмал мен жаңағы гликоген бізде полимер болып табылады. Фермент келіп ыдырау реакциясын бастаған кезде олар қайтадан мономерлерге ыдырап кетеді екен. Келесі ас қорыту безі ол бізде бауыр. Бауыр біздің организміміздегі ең ірі без, және де оның массасы 1,5 килограммға дейін жетеді екен, біздің оң жағымызда орналасқан. Оның ас қорытуға қатысатын қызметі ол өзінен өтті бөліп шығарады, яғни өтті синтездеп, потом бөліп шығарады. Тәулігіне бізде 700-800 грамм өт бөлінеді екен. Қосымша информация ретінде айтып кетейін, бауырда өттен бөлек тағы да атқаратын қызметтер бар. Ол бізде асқазан, ішектен, көк бауыр мен ұйқы безінен келетін қанды тазартады, сүзеді және
және де залалсыздандырады екен. Біздің организмімізде екі фильтр бар. Ол бізде бүйрек және де бауыр. Бүйрек бізде қанды сүзіп, зәрді түзетін болса, бауыр бізде қанды сүзіп, оны залалсыздандырады. Залалсыздандырады дегеніміз қанның құрамындағы бүкіл улы заттарды жойып отырады екен. Мысал ретінде, егер бауыр істен шығатын болса, бүйректің жеткіліксіздігі пайда болады. Өйткені нәзік бүйректің құрылымдары улы заттардың кесірінен өле бастайды. Тағы да бауырдың ең басты қызметі ол көмірсулардың артық мөлшерін гликоген түрінде қорға жинау болып табылады. Бұл сабақ бізде ас қорыту бездер деп аталады. Ендеше бауырдың ас қорыту безі ретінде атқаратын қызметін атап өтейік. Ол бізде өт бөледі. Өт балапандар бауырдың жасушаларында синтезделеді және осыны өт қапшығына жинақталады, еще оны піседі деп атайды. Кейін ол ұлтабарға бөлінеді тағына майларды қорытуға көмектеседі. Міне, егер де біз бауырдан өтті бөліп алатын болсақ, оның пішіні осылай көрінеді. Ал түсі болса сарғы, жасыл түс болып көрінеді. Өтті бояйтын негізгі пигмент осы сары түсті билирубин деп аталады. Билирубин ол бізде тек қана өтті емес, сонымен қатар нәжіс массасын бояйды екен. Нәжіс массасы дегеніміз балапандар ол үлкен дәрет. Билирубин қайдан пайда болады? Билирубин бізде темірі бар ескірген эритроциттер бұзылған соң гемоглобиннен синтезделеді дейді. Хей, сәлем! Осы YouTube каналда сен көріп жатқан сабақ саған ұнап жатыр деген үміттемін. Өйткені осы тегін сабақ ProBio онлайн мектебінің қолдауымен түсірілген. ProBio дегеніміз 10 және 11 сыныптың оқушыларын ұбт-дан биологияға дайындап, оларды Қазақстанның ең топовый медициналық университеттеріне грантқа түсуге арналған онлайн курс. Пока-пока балапандар, келесі сабақта кездескенше. ProBio курсының бізде 3 артықшылығы бар. Біріншісі, қысқа видео сабақтар біздің ыңғайлы платформада орналасқан, және де сендер осы жақта 2000-нан астам тестті шешіп, дайын конспекттерді жүктей аласыңдар. Екіншіден, мен оқушыларға аптасына 2 рет тікелей эфирде нұсқа талдау жүргіземін. Және де үшіншіден, сендердің мотивациялары мен дисциплиналарында қадағалайтын 24/7 байланыста болатын біздің кураторларымыз бар. Бұның барлығы менің авторлық методикам арқылы құрылған, және 92% оқушыларымыз осының арқасында жыл сайын өздерін қалаған мамандығына грантқа түседі. В общем, біздің курста барлығы күшті, тезірек тіркел, біз сені күтеміз. Бауыр эритроциттердің жойылатын орны болып табылады. Осы жақта эритроциттер жойылған кезде олардың құрамындағы гемоглобиннен бізде билирубин синтезделеді, және де осы билирубин бізде өтті басқа ас қорыту сөлдерінен ерекшелейді. Ол бізде эритроциттер ыдыраған кезде түзілетін заттарды ағзадан алып шығарады. Яғни ішекке түсіреді, дальше ішектен тамақ қорытылған кезде ол нәжіспен бірге сыртқа шығарып кететкен. Бірақ та бұл өттің ең басты қызметі емес. Өттің ең басты рөлі ол ас қорытуға қатысу. Ас қорытуға қалай қатысады десеңдер, балапандар, мына бір бетке өте тұрайық. Өт бізде тамақ құрамындағы майларды қорытуға қатысады. Нақтырақ айтатын болсақ, өт майларды эмульгациялайды. Эмульгациялау дегеніміз, ол бізде майларды үлкен бөлшектен кішкентай бөлшектерге айналдыру болып табылады. Мысал ретінде біздің алдымызға өте үлкен зат келсе, біз оны мыңдаған кішкентай бөлшектерге бөлсек, сол кішкентай бөлшектермен жұмыс жасау өте ыңғайлы болады. Дәл сол сияқты өт қышқылдары бейтарап майларды орасан көп мөлшерде ұсақ тамшыларға бөледі. Дальше бізде іске ұйқы безі қосылады. Ұйқы безінен бізде липаза ферменті майлардың бетіне жанасып, оларды қорытуға оңай болады. Бұдан бөлек өттің тағы да бір қызметі, ол ішектің жиырылуын күшейтеді. Яғни ішек бізде бұлшық еттен тұрады, бірыңғай салып бұлшық еттен, және де оны жиырылтқызып, астын тезірек жылжуына әсер етеді. Одан кейін барып ұйқы безі ферменттерінің белсенділігін арттырады. Ол ұлтабар ферменті амилаза мен трипсин жұмысын жеңілдету үшін сілтілеу үдерісіне қатысады. Бағанадан бері ұйқы безі деп айтып жатырмыз. Осы ұйқы безі бізде келесі ас қорыту безі болып табылады. Оның ең басты сөлі панкреатин болып табылады. Панкреатин және де өт бізде ұлтабарға өзек арқылы бөлініп шығады. Ұлтабар дегеніміз ас ішектің бірінші бөлімі. Ұйқы безінің панкреатин сөліндегі басты фермент болады, және де қосымша фермент болады. Басты ферменті бағанағы біз айтқан липаза. Ол бізде майларды май қышқылы мен глицеринге дейін ыдыратады. Яғни май қышқылы мен глицерин бізде мына бір липидті құрайтын болады. Ол осыған дейін ыдырайды. Және оның жұмысын бізде өт белсендіреді. Бұдан бөлек ұйқы безі бізде нәрөзбен көмірсуларды ыдыратады. Оның қосымша ферменттері бар. Ол бізде трипсин нәрөздарды ыдыратады.
амилаза болса бізде көмір суларды ыдыратады. Және біздің сабағымыздың ең соңғы безі асқазан мен ішектің бір жасушалы бездері. Мынау бізде асқазан, тағы да ішек бар, және де бұлардың қабырғаларында осындай өте кішкентай жасушалар болады. Олар өздерінен балапандар асқазан мен ішек сөлін бөліп шығарады. Тәулігіне 2 литр. Және ас қорыту жолы мүшелерінің қабырғаларында орналасады. И осылай сөлді бөлген кезде біздің асқазанымызды, ішегімізді желудочный сок деп айтады орысша. Асқазан мен ішектің сөліне толтырады. Олар қандай қызмет атқарады? Олардың құрамында пепсин деген фермент болады. Асқазан сөлінде тоже пепсин деген фермент болады. Балапандар, бағанағы сендердің естіген пепсин ферменттерін. Ол бізде нәруыздарды амин қышқылдарынан ыдыратады. Ал пепсиннің жұмысын болса, бізде балапандар тұз қышқылы белсендіреді. Сонымен балапандар, менің кішігірім ас қорыту бездеріне арналған YouTube'дағы тегін сабағым аяқталды. Егер де сіздерге ұнаса, менің YouTube каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Енді дәл осы YouTube'дағы жаңа сезонның ашылу құрметіне байланысты мен сіздерге пробио курсының 3 тегін сабағын бергім келіп тұр. Бақандай біздің курста оқитын 3 тегін сабақты сіздер мына бір төменде берілген WhatsApp номерге жазатын болсаңыздар, оңай ала аласыздар. Ал егер сіздер дәл осы сабақты ноутбук арқылы көріп жатсаңыздар, камераны осы жаққа беттесеңіздер, мына бір QR-кодтан ссылка ашылатын болады. Бұдан да бөлек ұбт мен биологияға қатысты пайдалы информацияны мен өзімнің YouTube каналымда беремін. Сол себептен ол жаққа да жазылып қойды ұмытпаңыздар. Ал мен сіздермен келесі сабаққа дейін қоштасамын. Комментарийге сіздерге қажетті сабақты жазып кетіңіздер, келесі жолы түсіремін. Всем пока!